Бұл рецепті көп-көптен жасай беріңіз, өйткені дәмділігі сонша қалмай қалады. Хит печенье брауни. Әр үйдің баласы міндетті түрде дәмін татуы керек, сондықтан балаңызды да, өзіңізді де осы печеньемен бір қуантып қойыңыз. Өте дәмді. Ендеше 200 грамм шоколадқа шым-шым тұз, шай қасық кофе, 80 грамм сары май қажет. Бұл массаны бізге ертіп алу керек, ыстық суда болып, немесе мен секілді микротолқынды пеште 30 секундқа қойып ертіп алдым. Айтпақшы, кофенің дәмі тіпті сезілмейді, ол тек шоколадтың дәмін ерекше етіп ашады. 2 дана жұмыртқаға 80 грамм қант қосып араластырамыз. Шоколадты массамыз суысы осы жерге қосып, араластырып қоямыз. Құрғақ ингредиенттерді араластырып алайық. Оңға жарты шай қасық сода, жарты шай қасық қопсытқыш, 12 грамм какао қосып араластырамыз. Енді құрғақ ингредиенттермен сұйық массамызды біріктіреміз. Құрметті менің көрермендерім, менің каналыма лайк басып, тіркелгендеріңіз үшін сіздерге алғысым шексіз. Соның арқасында менің арнам дамып келе жатыр. Асқа арналған пленканы тақтайдың үстіне төсеп, қамырымызды салып, тоңазғышқа жарты сағатқа қойып аламыз. Осы уақытта біздің пешіміз қызып дайын тұруы керек. Видеода көріп тұрғандарыңыздай дөңгелек форма жасаймыз. Дәл осы кезде қатықтан осылай құрт жасап отыратынымыз есіме түсіп кетті, біздің үйде осылай жасалушы еді. Осы қамырдан үлкен-үлкен 10 шақты печенье шықты, мен өлшемедім, көз мөлшермен кесіп алып жасап шықтым. Егер де өлшеп жасаймын десеңіз, 90 граммнан өлшесеңіз болады. Мен шоколадты ұсақтап торап, қосып шықтым, қоспасаңыз да болады, немесе ақ шоколадты жаңғақ қоссаңыз тіпті түрілпетін аша түседі. Осы сәттің өзінде есі керемет болып аңқып тұр. Алдын ала қызып тұрған пеште үсті астын қосып, 180 градуста 80-10 минут арасында пісіресіздер. Мінекей печеньеміз дайын, бұл печеньенің алдында суығанша өзіңді ұстау өте қиын, суыған соң дәмін көрсеңіздер, сырты қытырлақ, іші жұп-жұмсақ, шоколадты рахат әлеміне тап болғандай сезінесің, жасап көріп, пікірге өз сезіміңізді жаза қойыңыз, назарларыңызға көптен көп рахмет, сіздермен болған Айгерім.